Таңнұрлы болсын қадірлі көрермен, бағдарламамыз ары қарай Елорда студиясынан жалғасады. Енді елдегі мәдени шаралардың біріне тоқталып өтейік. Алматыдағы ұлттық кітапханада дарынды суретші Нурья Абдолланың көшпенділер атты шығармашылық көрмесі өтіп жатыр. Дала фольклоры мен мифологиясы тақырыбына арналған шара төл мәдениетімізге деген қызығушылықты оятып, ұлттық тарихымызды жаңаша бағытта тануға негізделген. Оған суретшінің 38 туындысы қойылды. Суретші дизайнер Нурья Абдолла бүгінде Қазақстан мәдениеті мен мифологиясы Зеркиумин Айналасад. Оның көрмесі Уандин, Түркия, Ресей, АШ, Австралия секілді алыс жақын шет елдерде ұйымдастырылған. Әрбір картина кішігірім тарих. Кез келген суретті салмас бұрын мен оның тарихымен, тарихи көзқарасымен танысамын. Соның арқасында теңдесіз туынды дүниеге келеді. Мен бұл көрмені басқа көрмелерге ұқсағанын қаламаймын. Сондықтан әрбір картина жеке стильде салынды. Бірнеше көрме өз елінде жасаған Оралда. Ал енді біздің Алматыда бұл тұңғыш көрмесі. Сол себептен әрине оған ерекше. Тақырыбына қарасақ, өзінің жастығына қарамай, оның жұмыстарының бәрі өтен сондай терең тақырыппен жасалған.